Ерке Исмахан жигит ұсыныш жасаса, бас тартпас едім деп отыр. Ерке қайда деп әндетіп жүріп, өзінің сүйіктісін кездестіріп үлгерген екен. Ұзын құлаққа сенсек, Ерке Исмаханның сүйіктісі Астана қаласында тұрады. Тіпті жастар той туралы ақылдасып та үлгерген екен. Десе де әнші екінші тойында кер киімін әлі таңдамаған сыңайлы. Негізі екінші рет тұрмысқа шыққан кезде сәукелі киімін бе, кимеймін бе білмеймін. Өйткені бірінші рет тұрмысқа шыққанымда түрлі көйлек киген болатынмын. Оның қандай ыңғайсыз екенін жақсы білемін. Екінші рет тұрмысқа шыққанымда барлық жылтырақты тағу деген секілді болмайтын шығар. Өйткені көйлек пен сәукеледе тұрған ештеңе жоқ. Ең бастысы адам бақытты болса болғаны. Әзірге тойым мен ұзатуымның қалай өтетінін елестетіп үлгерген жоқпын. Бірақ Әсем Нұрсейітова әдемі сәукеле жасап берсе неге кемеске дейді Ерке Исмахан. Ал сәнгер Әсем Нұрсейітова құрбысына арнап бір емес бірнеше сәукеле әзірлеп беруге дайын екенін айтты. Ендеше тойдың ауылы алыс болмаса керек. Жыл тойына лайық аруға бақыт тілейік.